Өткен жексенбі күні түнгі сағат 1-лер шамасында Республика даңғылы мен Айбергенов көшесі қиылысында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Nexia мен Priora автокөлігі соқтығысып қалған. Көргендердің мәліметінше Nexia автокөлігі орталықтан жүріп келіп, Айбергенов көшесіне солға бұрылыс жасамақ болады. Ал Priora жүргізушісі Республика даңғылынан қарсы беттен келген. Жүргізушілер бірін-бірін түсінбей, салдарынан жол көлік оқиғасы орын алады. Қатты соққыдан 4 адам түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға кетілді. Қазір қай жүргізушінің кінәсінен жол көлік оқиғасы орын алғанын инспекторлар анықтап жатыр. Желтоқсан айының 10 күні 102 сым тетігіне қаладағы кафелердің бірінде болған оқиға бойынша қоңырау шалынады. Оқиға басына жол полициясы полкының қызметкерлері келгенде, дәмханаға тамақтануға келген қыздың әмияны жоғалған. Жәбірленуші сумкасын отырған жеріне қалдырып, сыртқа шығып кеткен. Арадағы уақыт ұрлықтың орын алуына жеткілікті болды. Кіріп отырам, мен туалетке барам, сумочка өзімен барады туалетке. Мен туалетке осылай қалады сумочка. И сонымен мен қайдан білейін оны, мынақта қалып қойған. Арасы 15 минут болған жоқ, обратно жүгіріп келемін мен. Келсем жаңа екі қыз тұр екен. Тура графинаның алдында менің сумкам ашық тұр. Мен сумка деп кірген кезде жаңа толық қыз, қазақ қызы маған айтады. Графинаның алдында сіздікі ма дейді. Мынақта бір қыз шығарып осы жерге тастап кетті дейді. Қалай сонда деймін, ашам, ақшам жоқ та. Енді жоқ болып сіз кетіп қалма? Ол қыз кеткен жоқ, вот бізбен баратыр. Жоқ, жаңағы айтқан қыз жоқ қой, мына ге берді ғой, документ сумкаңызды берді. Бір қыз алып келді. Сол қыз бар ма осы? Жоқ, ол мен көрген жоқ, ол қыз айтып отыр ғой. Сен бірге барасың. Ана тоқ қыз сен жүріп тұр. Сіз ана әжетханадан шыққаннан кейін қанша минуттан кейін келдіңіз? 15 минуттан кейін. 15 минуттан кейін келдіңіз ба қайта? Осы жерде камерада бәрі жазылып тұр. Жәбірленуші оқиғаның бас аяғы кафедегі орнатылған бейнебақылау камерасына жазылған деп отыр. Амиян жоғалтқан қызда және тағы үш азаматша Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізілді. Ұрлық жайты бойынша тексеру амалдары жүргізілуде. Шымкентте тал түсі көлік ұрланды, оқиға Тыныбаев көшесінде болған. Hyundai автокөлігінің жүргізушісі көлігін үй ауласына қойып пәтерге көтеріліп кетеді. Осы сәтте ұтымды пайдаланған ұры көлікті заңсыз айдап әкеткен. Көлік иесі дереу полицияға хабарлайды. Қызметкерлер жұмыс ұйымдастыру барысында көмешбұлақ аялдамасында аталған автокөлік кездестіріп 883 экипаж артынан жүріп отырды. Қызметкерлеріміз заңды тоқта деген талабына бағынбастан, автокөлік бағынбастан осы Сеченов көшесіне келіп, жол көлік оқиғасын жасап тоқтады. Инспектор Бағдат Қалмұратов нысанда киімін бүлдіріп алған, өйткені осы инспектор күдіктіні қуып ұстаған. Ұсталған жігіт Сарыағаш қаласының тұрғыны болып шықты. Дер кезінде артынан жүріп ұстадық. Аталған мекенжайда ұсталған кезде азамат білмейді, маңғырып жүрсіз ғой. Өзіңіз танысып өтіңізші. Есіміңіз жатыр? Тұрсынбек Нұржан. Тұрсынбек Нұржан. Қай жерде тұрасыз? Сарыағаш. Сарыағаш толық мекенжай? Сарыағаш. Сарыағаш қаласы? Самал. Самал без номер, да? Қай жылғысың? 91. Осы тірлікті бірінші рет істеп жатырсың ба? Иә. Ұрланған көлік соғылған күйі енді егесіне қайтарылады. Ал күдіктіге қатысты қылмыстық іс қозғалады. Егер оның кінәсі дәлелін тапса, сот шешімімен сотталуы әбден мүмкін.